болса да қанша қатер ақый төнген мейлі Алладан бұйрық келмей пенде өлмейді өзекке өлеңдейтін дертім түсті көрмесем елдің жүзін емделмейді армысың айтыс сүйір ағайын жұрт перзенттік ақ тілегім сендер дейді халқымның пейілін көрген кезде шабытымның желкенін желгернейді ақынын алақанда аялайтын ел барда сері көңілім сенделмейді қалайша мына халық қиқу салып делебемді қоздырып дем бермейді айтыстың өзің едің оу әлиясы өмірлік құрылмаған жан ұясы қыз бен жігіт айтысын қыздырайық сарқылмай сыйластықтың дариясы осынша жасқа дейін қандай қызсың махаббаттың өтпейтін магиясы 18-ден 11 жас асып кеткен қыздардың халін қалай қариясы ақынсың ел сенімін ақтай білген жүйріксің берілетін шаппай жүлдең айтыстың ақ сазаны өзің едің қармағын тірі жанның қаппай жүрген айғабақ алтын кірпік қызыл ерін көзіме басыласың оттай мүлдем сендегі сұлулықты көрген кезде қараймын кірпігімді қақпай мүлдем ақыры не боларын құдай білсін өзіңді той үстінде мақтаймын мен жезқазғанның байлығын тауып берген қалайша Сәтбаевты айтпаймын мен жансая сенде сондай байлықсың ғой еш жігіт игеруге батпай жүрген саубасына тілеген сақинаны қыз едің саусағына тақпай жүрген шаш етектен байлығы бола тұра шақтасың ғой шахтерін таппай жүрген Сәтбаев қадамыңды сәтті еткесін қалайша ақын жырын тәтті етпесін шақтаға теңеді деп ел алдында қабағын жансая қыз қатты етпесін сенде енді ертерек қамданып қал таңдайдан жыр маңдайдан бақ кетпесін шақтамын деп шалқайып жүргеніңде қазынаң игерусіз қап кетпесін қасыңнан жігіт түгіл шал табылмас басыңнан балдай дәурен шақ кеткесін қазақтарды менсінбей жүргеніңде басқалар инвестиция сап кетпесін абайла Сәтбаевта отырсын ғой акцияңды кәрістер ақ кетпесін акциямда өзім білем шалқаям қақшиям ба көлденен көк атты мен кете алмаймын тәрбие көрген жанмын жақсыям да ұқпадық мейірбек жан әй мұныңды көрсеттің Сәтбаевта айбыныңды шақтаға теңеп жатсың шыға салып мұнымен көтермексің қайғыныңды жарайды шақта болсам бола салам осымен ұмыт алсаң қайғымыңды ендеше өзім жайлы баяндаймын ойлаймын өмірімді сай қылуды шақтада жұмыс бар тек бір шахтерлық сонымен өткізейін ай жылымды онда да кәрісіңді жолатпаймын қайтемін даладағы қайбіріңді сондықтан ағайындар хабар тарат жұмысшы керек маған жайлы құнды күрегін сайлап келіп қара қазақ игерсін бойымдағы байлығымды
ойлаймын мен дегенде дертің бөлек. Жалғыздық бір құдайға жарасады, жан ашып айтқаныңа сенгім келеді. Ол рас әлі күнге бойдақ жүрмін, енді ойлап болашақты серпілгенек. Қыздардың тағдырынан хабар берер келіндей сериалды ел білген еді. Бесіктен белі шықпай әйел алған Жагдешия не деген джентльмен еді. Ал бізде ондай дәстүр болмағасын тым ерте анан дейдей желпін бебек. Әйтеуір қазақ қыздар асықпаймыз, білмеймін неге сонша еркін дебек. Күйеуге 10 жасыңда қайқайтатын, бізге де калянидей кемпір керек. Игага, ига, игага, игага, ига, игага. Ей, бер қара. Сөзімді тыңдайтындай құлақ бар ма? Құлағыңды түренді шынақ барға. Мейірбек айналайын, аманбысың? Менімен шыққаныңа мін ақтарма. Алысам деп келіп ем зорларымен, өзіңді бұйыртыпты бірақ талла. Бел буып белдесем деп сен де кепсің. Сенде өзі сөйтетіндей қуат бар ма? Отырсың домбыранды әрең ұстап, шекеңнен шертіп қалсам жылап қалма. Осалдау менен көрі құрылысың, төзетін сықпытың жоқ сынақтарға. 5 минутта шыдамай белдесуге, бес оба кешеніндей құлап қалма. Игага, ига, игага, игага, ига, игага. Шыға салып недек кетті, ойбайы өзгелерден бөлек бопты. Сахнаға жансая деп шығарып ет, Шорабек боп кеттің бе, не боп кетті? 5 минутқа шыдамай құлатам деп, бесоба кешеніне теңек кетті. Ретін таппай ибамен инабаттың, сен мені келе салып мидан аттың. Қорықпа Мейірбекті құлайды деп, бойыма тектілікті жинамақпын. Менің әкем бұл жерден қызын алған, нағашымның ел жұртын сыйламақпын. Үйдің жақсы болуы ағашынан, ердің жақсы болуы нағашыдан, мен құласам болады виноват кім? Сырдағы сүлейлердің сарқыт едім, айтыстың алаңында ширамақпын. Мен үкімет сап берген үй емеспін, қалайша бесобадай қирамақпын. Қар өлеңнен көтеріп іргетасын жүрсін ерман көтерген ғимаратпын. Қыз деген қырдағы өскен қырмызылар, жүрек жұтқан жігіттер гүлді жылар. Басына тиер сөзді ойламайтын батыстың жансаядай бір қызы бар. Келе сап бетке шауып төстен алсаң, құдай-ау қылығыңа кім қызығар? Қыздарға үлкен бақыт ана болу, аналардың жайнаған нұр жүзі бар. Сенімен қатарлардың бұл күндері кемінде 2-3-еуден ұл қызы бар. Бақаныңды көтерер жігіт тауып, сенде тез шаңырағыңды құрғызып ал. Тұрмыс құрып құт бітіп құрсағына, жансекен жансаяның жұлдызы бар. Сен мені құлатқаннан не табасың білесің ғой, білекті бірді жығар. Сондықтан саған айтар ақылым сол, санаңның саңлауына кіргізіп ал. Біреудің 5 этажын қиратқанша өзіңе 2 этажды тұрғызып ал. Болмайды жансаяға қамданбаса, кеш болар суға кетіп талғармаса. Қарағанды көмірін табар медік, Байжанов апақ дейтін жан болмаса.
тек қазаққа берем деп қазынамды, жансая маңғазданды маң-маң баса. Күректің күші саған жете қоймас, экскаватор менен аудармаса. Сөз салған жігіттердің барлығында бетінен қағушы едің белден баса. Барлығының көңілі қалды сенен, өзіңді аламын деп армандаса. Енді сен ешкім енді арнайы іздек келмес, алда жалда біреулер аңғармаса. Кешегі апақ байжан атан құсап қой бағып жүрген біреу тауып алмаса. Жансая болшы менің келіншегім деп айтса ойланбай-ақ көнуші едің. Екі ұйықты жұлып жеп сахнада қылығыңды көрдік қой небір сенің. Сочи олимпиадасы аяқталып, үмітің ақталмады елім сенің. 3 медаль аламыз деп барған кезде, тым құрыса алмадық оның шорын. Қара көз қазақтарды шығарсақ қой, басқаның төрге оздырмай келімсегін. Сол Сочиге өзіңді апарғанда, тегін жатқан медальды теруші едің. Қарағым дәл мынандай қарқыныңмен сен алтын алат десе сенуші едім. Домбыраның орнына таяқ берсе хоккейде командаңмен жеңуші едің. Шаңғыны қар түгілі шаң шығарып қара жердің үстінде тебуші едің. Мәнерлеп сырғанауға қатыссаң да, ең үздік мықтыларға енуші едің. Конькименен сырғанап мұздың бәрін ортасынан опырып беруші едің. Жарайды алтын алып келмесең де Сочиді өз көзіңмен көруші едің. Ойдағы мақсатыма жетемін деп, бойдағы қара терді төгуші едің. Фигурный катанияның арқасында фигураңды дұрыстап келуші едің. Пікір естісем де көп адамнан түрім жақсы көрем домаланған. Сендердей арық тұрық бола алмаймын, қарағым ұнатпасаң жоғалармын. Осы ғой енді сенің бар мінезің аудара салатындай нардың өзін. Екі этаж тұрғызып ал деп жұлқынасың, қанталап бара жатыр қанды көзің. Мойныма бар шаруаны арта салып, отбақсын қол қусырып ал бір өзің. Екі этаж үйдегенің коттедж ғой, қызығып жұрттікіне талды көзім. Манағы шахтеріңда табылған жоқ, коттеджді қалай салам жалғыз өзім. Шындықты айтсам қатты кетем. Жағдайың Сочидағы сәтті мекен. Дабырлап алдын алам мақтаны бек. Жолымыз болады деп сәтті бекем. Арнадан алаулатып, жалаулатып, таңымыз жарнамасыз атты мекен. Алтын деп шауып барсақ бақырда жоқ, соныңыз шымбайыңа батты мекен. Денистен қорғап берген қола медаль жаныңа майдай болып жақты мекен. Қайтып келіп біздікілер қаз-қаз басып согегенден абырой тапты мекен. Сол кәріс болмағанда шыныменен алатын орнымыз ақтық екен. Кетпейме жатпай тұрмай дайындалып ал оған кедергілер бопты мекен. Азияда өткенде спорт нысандарды үкімет еріккеннен сапты мекен. Бар жағдай жасалып ет спортшыларға, солардың қолын біреу қақты мекен. Денистен дайындалып жүрген кезде қазақтар Дениз қарап жатты мекен.
естіліп, әлсін батыл әнің, сен бүгін гүлі болдың сахнаның. Қоймайсың қайта бойдақсың деп, тісімді енді менде батырамын. Өзіңде бойдақ едің, жиырмаңда көгеріп жайқалған жоқ жапырағың. Отауға ие болған 13-інде Абайдай ақын атаң аты мәлім. Bir түнде 8 қызды алып қашқан тәнтемес Иман Жүсіптің атына кім? Сен өйтіп 8 қызға шаппай-ақ қой, өлерсің ортасында ақымағым. Алып қаш жезқазғаннан бір аруды, бетке алып туған жердің топырағын. Сүйгенің көнбесегер маған званда. Өзіңнің келмейді екен ақыр әлің. Ұстап тұр мен барғанша сирағынан, жеткізіп беруді өзім қатырамын. Игага, ига, игага, игага, ига, игага. Көмекті көрсетпексің маған не деп, сол көмек алдыменен саған керек. Балапан деп кекеттің ел алдында, қырандай қалықтайтын шаман боп ед. Иман Жүсіп атасын сылтауратып, жансая өз ойынан хабар берет. Біреуді алып қашып не қыласың, өзіңді ақпашатын адам керек. Арыстандай демеші айға шабам, жансая ондай қайрат қайда саған, сирағынан ұстап тұр деп қояды. Мұндай сөз бермейді ғой пайда саған. Сүйген жезқазғанның қызынап әкемменен бажа болсам, барымды тойға салам. Сүйгенімді аялап үйге апарам, сүйретіп не көрінді ой жасаған. Дәл мұндай жеңіл сөзге бармаушы еді, бұл жердің қасиетіне бойлас адам. Сирағынан сүйретіп апқашатын жезқазғанның қыздары қоймасаған. Көбейсе текті келін тартымды қыз, сақтарымыз бабалардың салтын дұрыс. Сочи олимпиадасын айтып едік, әсер алып отырмыз әртүрлі біз. Жансая қазақтарды кінәлама, бізде де табылады қарқынды күш. Біздің елден ешбір қыз жүлде алмап ед, қанымызға сіңбеген бәлкім бұл іс. Есесіне көп балалы аналардың үкімет көтеруде нарқын дұрыс. 5 балаға бергізіп алтын медаль, жасайды жеңілдіктің шартын дұрыс. Сондықтан Сочиді ойлап қайғырмаймын, сөзімді түсінсе екен халқым дұрыс. Қазақтың аналары бақытты ғой, жасайтын болашаққа жарқын жұмыс. Шаңғымен тауға шығып шаршамаяқ, үйде отырып жинайтын алтын күміс. Айтыстың алды жеңіл арты қатаң, мен сені қоштасарда жарқыратам. Жай әзіл әшейін әзіл деп жатқаным ғой, қазақы қанға сіңген қалпым атен. Соңғы кез ең соңында сыйласып қоштасайын, Наурыздың дәстүрі болған салтын әтен. Өзіңді Сәтбаевты аралатып, Жезқазғанда тепкізем 6 бақан. Осы мен көш аман бол, кездескенше Сәтбаевта жолыққан алтын апам. Сәтті күні айтыс қылды Сәтбаев. Сәтбаевты айтпай кету қаттайып. Сен де мұны түсінгін, 32 тісіңнің ең соңғысы түсіп қалғанша мақтайық. 4 күн жүріп әрең жеттім қалаңа, қарамастан шауып келдім шамама. Елдің жүгін өлшеткен, жердің түбін көрсеткен, 100 рахмет жүрсін дейтін ағама. Асан әлідей жүрек айтсақ жырды біз, Бекежан деп сізді білет жұртыңыз.
Мен жібек боп кетейін, арманыма жетейін, қасымдағы төлегенді құртыңыз. Мәншүкпенен Хиуас туған оралым, мен де сондай батыр қызың боламын. Тұрған кезде қанша адам жан саяны таңдаған, өзіңнің де жоқ екен ғой обалың. Қоштасарда кетем тілек ұсына, тез жолық дейм аппақ адал құсыңа. Өмір сүріп болған соң, 100 жасыңа толған соң, сүрініп өл сақалыңның ұшына. Сұлтан ханның немересі Мейірбек, көп отырдың жан саяның миын жеп. Қоштасайық сонымен, достасайық жөнімен, ал тұра қой шумағыңды түйіндеп. Тілек айтсаң жүрегіңе жыртынсын, Ұлытауды мақтан етер ұлтымсың. Алтын құрсақ жеңгейлер, батыр болып ел билер, Бабыр менен Шегір бидей ұлтусын. Жүрсе дағы қайтыста, қорған болған айтыста, Бесігіңде бала жүрсін бұлқынсын. Жезқазғаным сен нағашы жұртымсың, жиеніңде биіктерге ұмтылсын. Қаламызға өң беріп, жолдың бәрі жөнделіп, Сәтбаевым сағат сайын құлпырсын. Қызылордадан мені де нағашымның еліне асфальтпен әкелетін күн тусын. Қазылар алқасы, Мейірбек Сұлтанхан, Бірыңғай 10, Жансая Мусина, Бірыңғай 10.